Сәлеметсіздер ме студенттер? Сіздердің алдарыңызда Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау университетінің коммерциялық емес акционерлік қоғамы физика, математика, ақпараттық технологиялар және ақпараттық технология факультетінің бағдарламалық инженерия кафедрасының профессоры, техника ғылымдарының кандидаты Махатова Валентина Еркінқызы. Сіздерге компьютерлік желілер пәнінен дәріс оқимын. Бірінші дәрісіміздің тақырыбы компьютерлік желілердің негізгі түсініктері, элементтері және құрылымдары. Соның ішінде компьютерлік желілер тарихы. Компьютерлік желілер тарихына тоқталатын болсақ, технологиялар мен коммуникациялардың екі басты бағытының дамуы алғаш желілердің пайда болуына себепші болды. 1950 жылдан бастап бірнеше қолданушылардың компьютерлермен жұмыс істеу мүмкіндігі тұңғыш рет жасалды. Алдын ала дайындалған және өңдеуге қажет бірнеше дайын негізгі компьютерлерді жүктеуге мүмкіндік берді. Бұл кезеңнің негізгі бағыты энергияны ұлғайту еді. Себебі магистралдар өте ұзақ уақытқа ақпаратты өңдейтін ауыр және қолайсыз құрылғылар болатын. 1960 жылдары олар толыққанды жеке меншікті енгізу шығару құрылғылары мен жеке терминалдар жасап бір компьютермен тікелей жұмыс істей бастағандықтан алғашқы компьютерлік желілердің жұмыс істеу принципі белгілі бір қашықтықта терминалдарды жеке алып тастауда ғана болды. 1969 жылы Америка Құрама Штаты Қорғаныс министрлігінде барлық негізгі компьютерлік тораптарды жалпы желіге біріктіру туралы шешім жарыққа шықты. Олардың арасында деректерді беру коммутациялық кабель арқылы жүзеге асырылатындықтан, оны іске асыру үшін арнайы операциялық жүйелер мен бірнеше күрделі хаттамалар жасалды. 1970 жылдарында шағын ықшам компьютерлік пайда болуы орнатылымы көп кәсіпорындарға мүмкіндік берді. Бұл дегеніміз коммуникациялық құралдар арқылы компьютерлер желіге біріктірудің заманауи әдістеріне жақындауға және компьютерлік желілерді орнату қажеттілігін тудырды. 20-шы ғасырдың екінші жартысынан бастап компьютерлік бөлшектер шығару саласында үлкен технологиялық жаңалық ашып, үлкен интегралдық үлгілер пайда болды. 1980 жылы ақпаратты жергілікті желі ішінде тасымалдау біртіндеп дами бастады. Компьютерлерді желілерге біріктіру технологияларының стандарты бекітілді. Олар интернет стандарттары еді. Олардың даму дербес компьютерлердің пайда болуына себепші болды. Бүгінде есептеу желілері қарқынды дамуда. Жергілікті және ауқымды желілер арасында алшақтық, кабельдік жүйедегі жергіліктер желілер сапасынан кем түспейтін жоғары жылдамдықтағы аумақтық байланыс арналарының пайда болуына барынша ақпарат алмасу мәселелеріне шешілді. Сол себепті ауқымды мәселелер желілер ресурс қызметтерінде де жергілікті желілер қызметтерінде де ыңғайлы болуда. Бұл кең тараған интернет ауқымды желісі болды. Дербес компьютерлердің пайда болуы олардың компоненттері мен бағдарламалық жасақтамалардың бірігу арасында мүмкін болатын бірінші желілік хаттамалар болды. Коммуникация сөзінің өзі латынша алғанда хабарлама, байланыс дегенді білдіреді. Компьютерлік коммуникация бұл ақпараттың медиадан қатты дискіге, лазерлік дискілерге, сондай ақ заманауи басқа байланыс құралдары мен оның ішінде компьютерлерді қолданып мәтіндерді компьютерлік бағдарламаларға көшіруді қамтамасыз ететін әмбебап байланыс объектісі болды. Қолданушылардың
ұзақ қашықтыққа ақпаратты жылдам тасымалдау үшін компьютерлік коммуникациялар үлкен септігін тигізді. Ол үшін жұмыс станцияларын бір орталыққа шоғырландыру қажет болды. Нәтижесінде компьютерлік желілер пайда болды. Компьютерлік желі деп, арнайы байланыс құралдарын қолданып, олардың арасында деректермен алмасуды қамтамасыз ететін кем дегенде екі есептегіш құрылғыдан компьютерлермен, серверлермен, маршрутизаторлармен және тағы сол сияқты таратылған ақпаратты өңдеу жүйесін айтамыз. Олардың негізгі мақсаты желіде таратылған ресурстарға қол жетімділікті ұйымдастыру арқылы желілік қолданушыларға әртүрлі компьютерлік қызметтерді тиімді ұсынуды қамтамасыз ету болып табылады. Осылайша компьютерлік тораптарды пайдаланудың мақсаты желі ресурстарын бағыттайтын әрекеттердің тиімділігін арттыру болып табылады. Компьютерлік тораптардың құрылымы, бағдарламалық және аппараттық құралдар болып табылады. Яғни компьютерлік желі бүкіл аумақты таратылатын аппараттық, бағдарламалық және ақпараттық ресурстары бар жүйе ретінде қарастырылады. Бағдарламалық қамтамасыздандыру деректерді тасымалдауды қамтамасыз ететін бағдарламалық пакет. Компьютерлік желілердің техникалық құралдары құрамына мынаны жатады. Тоқталатын болса, желілік жабдықтар, компьютерлік желіні пайдалану үшін қажетті құрылғылар болып табылады. Компьютерлік орталықтарды немесе желілік серверлерді, клиенттік машиналарды қосатын коммуникациялық деректер беру ортасы, әртүрлі типтегі компьютерлер, суперкомпьютерлер мен төмен қуатты дербес компьютерлерге дейін. Компьютерлердің әртүрлі мақсаттарда және клиенттердің жұмыс станциялары, терминалдар, компьютерлік желінің серверлері ретінде жұмыс істейді. Сервер дегеніміз ортақ пайдалануға арналған барлық ресурстарды қамтитын компьютерлер. Ортақ ресурстарды пайдалану үшін сервер қосулы болу қажет. Серверге принтерлер, модемдер, ортақ қолданбалы программалар, яғни электрондық пошта, факс қосылады. Желідегі жұмыстың көп бөлігін сервер атқарады. Клиент-сервер типіндегі желілер қамтылатын ресурстарды қолдануға мүмкіндік береді. Әдетте сервер жұмыс өнімділігі қатты дискідегі ақпарат көлемінің үлкендігімен ерекшеленеді. Мұндай желідегі барлық ресурстар, дерек жинақтаушы дискілер, принтерлер, модемдер болып табылады. Сервер ресурстарды басқа түйіндерге, компьютерлерге және тағы сол сияқты желі түйіні, бірақ олардың ресурстарын қолданысқа алмайды. Клиент желілік ресурстарды қолданатын желілік түйін болғандықтан желіге өз ресурстарын бермейді. Компьютерлік желілерді қолданудың бірқатар артықшылықтары бар. Ол қандай екен, тоқталайық. Бірнеше қайта өңдеу түйіндері компьютерлары бар жүйеде параллель есептеулерді орындау кезінде кез келген кездесу қуатты процессордың мүмкін болатын ең жоғарғы өнімділігінен асатын өнімділікке қол жеткізуге болатындығында. Жоғары қателерге төзімділігінде, деректер мен құрылғыларды бөлісу мүмкіндігінде, кең ауқымды корпоративтік ақпаратты жылдам қол жеткізуді қамтамасыз етуге, ұйым қызметкерлері мен оның клиенттері мен жеткізушілердің арасындағы ақпарат алмасу,
өзара әрекеттесу үдерісін жетілдіруінде. Дегенмен компьютерлік желілерде бір қатар кемшіліктер де бар. Олар бағдарламалық қамтамасыз ету, операциялық жүйелер мен қосымшаларды дамытудан пайда болған қиындықтар. Компьютер арасында байланыс арналары арқылы хабарламаларды жеткізуінде, қауіпсіздігінде болып табылады. Енді аумақтық таралуына қарай компьютерлік желілердің түйіндері бірнеше түрге бөлінеді. Жеке аймақ желісі, жергілікті желі, ғаламдық желі болып, яғни интернет ғаламдық желісі болып топтарға бөлінеді. Клиент-сервер сәулетінің клиент-серверлік құрылымы бұл белгілі бір мамандандырылған қызметтердің серверлік және провайдерлік тораптары болатындықтан желінің ұйымдастырылуының белгілі бір принциптеріне негізделген желідегі құрылымдық компоненттердің өзара әрекеттесіп қызмет көрсетуі болып табылады. Бір рангілі жергілікті желі дегеніміз тең түйіндер арасындағы өзара әрекеттесу моделіне негізделген компьютерлік желілер. Желілер түйіндер арасында деректер алмасқанда оларды жеткізудің үш әдісі қолданылады. Бір бағытта беру, яғни теледидар арқылы, радио арқылы, жартылай дуплекс арқылы қосарланған бағытта әр станция әр мезгілде деректі жіберуіне байланысты болып бөлінеді. Сонымен балалар, студенттер қорытындылай келе, сіздерге компьютерлік желілерде деректерді беру біртіндеп битпен орналасады және сериалды деректерді асинхронды әдістерді кеңілден қолданылады. Енді келесі сабақта жалғасы табылады. Сұрақтарыңыз болса қоюға болады. Рахмет, сау болыңыздар.